Аймақ жаңалықтары. Атырау облысы Индер ауданында айыгүні жеткен шақалақ әжетханадан табылды. Оның өмірге келгенін қаламаған анасы әдейі далалағы әжетханаға босанған. Сәбидің көрер жарығы болып көршілері байқап хабарлаған. Қазір анасы да баласы да дін аман. Әжетханада босанған әйел адам аудандағы музыка мектебінде еден жуушы болып жұмыс жасайды екен. 9 ай бойы жүктілігін жасырып келген. Туған туыстары да ұжымдастары да мүлдем байқамаған. Ал енді тіпті мен әйел адамын соның тіпті аяғы ауыр екенін шынды айтайын мен байқамаппын. Тіпті аяғы ауыр адам сияқты да жүрген жоқ. Тіпті жалғыз мен емес, осы іштегілердің көбі аңдамай қалған. Сол бүгін естіп жатырмыз, осындай қабаты жайсыз қабарды. Ал енді дөрекі мінезін көрген жоқпыз ешқандай да. Анасы шақырған жедел жәрдем қызметіне денсаулығым тұрақты деп үзілді кесілді қаралудан бас тартқан әйел адам қолхат жазып берген. Ауруханаға да барғысы келмепті. Көп уақыт өтпей 3-4 үйге ортақ әжетханаға барған көршілері сәбидің үнін естіп бірден хабар берген. Индер ауданында 3-ші қазан күні сағат 12:00 шамасында жүзек операторына әжетханада шақалақтың жатқандығы туралы хабарлама берген. Оның нәтижесінде қазіргі таңда шақалақ табылды, күдікті азаматша да табылды. Тергеу амалдары жүргізілуде. Қазір балаға да анаға да алғашқы көмек көрсетіліп, денсаулықтары дәрігерлер бақылауына алынған. Енді жалғызбасты ананың бұл әрекетіне заң жүзінде қандай шешім қабылданатыны белгісіз. Райымбек Әділгерейұлы, Айбек Байзақов, Атырау облысынан.